Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Дастан Сейілханұлы, сурд аудармада Самал Жантемір. Алматыдағы атыста қаза тапқан екі полицей мен жеке сот орындаушысы мемлекеттік наградалармен марапатталды. Бүгін Ақорданың ресми сайтында Қасым-Жомарт Тоқаевтың арнайы қаулысы жарияланды. Қызметтік борышын атқаруда көрсеткен ерлігімен жан қиярлығы үшін Алматы қаласы Алатау аудандық полиция басқармасы жанындағы полиция бөлімінің марқұм боп кеткен учаскелік инспекторлары Нұрбол Байғазиев пен Дархан Сүлеев екінші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Сондай-ақ жеке сот орындаушылары Республикалық палатасының мүшесі Мұрат Бақбергенұлы ерлігі үшін медалімен наградталды. Еске салайық, 20 қыркүйекте Ақбұлақ шағын аудандағы атыстан 5 адам қаза тапқан еді. Жалғастырайық, елдегі бағаны тұрақтандыру үшін Азық-түлік корпорациясы 87 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы өнімін сатып алады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Бұл туралы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы мәселелері бойынша кеңес отырысында айтылды. Былтырғы жылмен салыстырғанда сатып алынатын дақылдар тізімі кеңейді. Бұл өнімдер ішкі нарықты қамтамасыз ету үшін, оның ішінде ұн тарту кәсіпорындарына, құс және мал шаруашылығымен айналысып жатқан шаруашылықтарға өткізу үшін пайдаланылады. Мұның бәрі елдегі инфляция деңгейін тежеу үшін жасалып жатыр. Айта кетейік, 8 айда әлеуметтік маңызы бар өнімдердің бағасы 10%-ке өскен. Оған қуаңшылық себеп болды. Осыған орай үкімет басшысы облыс әкімдеріне инфляцияның өсуіне қарсы шараларды уақытылы қабылдауды тапсырды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасын тұрақтандыруға қатысты нақты міндетті белгіледі. Өздеріңіз жақсы білесіздер, азық-түлік тауарлары бағасының өсуі инфляцияның өсуіне барынша ықпал жасайды. Бүгінгі таңда елдегі инфляция көрсеткіштері өте жоғары деңгейде қалыптасып отыр. Жалпы инфляция негізгі компоненттер бірі азық-түлік инфляция деңгейі. Осы ретте мемлекеттік органдар, бірінші басшылары және әкімдер бағаны тежеу бойынша нақты жұмысты ұйымдастыруға аса назар аударуы қажет. Алматы облысының дәрігерлері бауыр ісігінің 4-ші сатысын тың тәсілмен емдей бастады. Осыған дейін ірі қалаларда ғана жасалатын операция енді Талдықорған ауруханаларында қолға алынды. Жетісулық жас ғалым емдеудің жаңа әдісін енгізіп қана қоймай, елімізде алғаш болып тәжірибелік зерттеу жүргізді. Динамикада бір қалыпты ісіктің өзінің сақталып тұрғанының өзі ол эффект нәтиже. Мадияр Өмірбаев бауыр обырын трансартериялық химиоэмболизация әдісімен емдеуді енгізген жас ғалым. Сәуір айындағы шеберлік сабағынан кейін ол 8 адамға операция жасаған. Жаңа тәсілмен ем қабылдағандардың бірі Әзиза Ердуәли. Науқас бұрындары үлкен қалаларға барып ғылыми орталықтарға ғана қаралатын. Енді әрине Шымкент қаласына Алматыға барып жүрген өте қиын болды, потому что после операционный период жолы ауыр болды. Сондықтан қазірге өзіміздің Талдықорған қаласында жолға қойып, біздің жас мамандарымыз, жас болса білікті маман Мадияр Өмірбаевич, көп-көп рахмет, қолы жеңіл екен. Қазір Аллаға шүкір, стабилизация процесі деп айтады. Осындай жақсы көрсеткішке жетіп отырмыз. Химиоэмболизация әдісі тамырды тарылтып, бауыр ісігіне қанмен баратын элементтерді азайту арқылы наркозсыз жасалады. Соның нәтижесінде аурудың асқынуына жол бермейді. Мадияр Өмірбаев Ресейдегі форумда індет өршіп кеткендерге де тиімді тәсілді қолдануға болатынын дәлелдеген. Грозный қаласында біз жаңағы 4-ші сатыдағы бауыр ісігіндегі метастазы бар науқастарға и таргетті ем, и химиоэмболизациялық емді екеуін қосарлана бірге қолдана отырып, эффект болатынын және де осындай науқастарға клиникалық ғылыми зерттеулер жүргізіліп, сол ғылыми жұмысымыздың нәтижесінде қазіргі 4-ші сатыдағы бауыр обыры бар науқастардың 3 жылдан астам өмір сүретінін біз дәлелдедік. Жас ғалым жаңа тәсілі арқылы бауыр мен көк бауырға қатар ота жасауды да қолға алды. Болашақта соның тиімділігін ғылыми тұрғыда зерттеп, науқастарды аты жаман аурудан айықтырудың тағы бір жолын іздеп көрмек. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Әлемде коронавирусқа қарсы вакцинаны бірінші болып салдырған Ұлыбритания тұрғыны тағы бір екпе алды. 91 жастағы Маргарет Кеннан күшейткіш дозаны Ковентри қаласындағы университет ауруханасында салдырды. Оған ине салған медбике де қайтадан вакцина алды. Айта кетейік, 67 миллион азаматы бар Ұлыбритания әлемдегі вакциналау қарқыны жоғары елдің бірі. Мұнда тұрғындардың 82% екпенің екі дозасында салдырған.
Бельгия астанасы Брюссельде Каталонияның бұрынғы башысы Карлос Пучдемонның тұтқандалына байланысты наразылық шеру өтті. Қарсылық акциясын Каталония ұлттық ассамблеясы ұйымдастырды. Оған тұрғындармен қатар жергілікті партия өкілдері де қатысты. Шерушілер оның заңсыз қамауға алынғанын айтады. Еске салайық, Карлос Пучдемон Италияның Сардиния аралында ұсталды. Оған Испания билігі Каталонияны елден бөлу үшін заңсыз референдум өткізіп, бөлуге ұйымдастырды деген айып тағып отыр. Бұл заңсыз тұтқындау. Себебі Карлос Пучдемонды қамауға алу туралы Еуропалық бұйрықтың күші жойылған. Люксембургта өткен Еуропалық соттың осы шешімін Испанияның өзі мойындаған. Яғни бұл заңсыз әрекет екені айдан анық. Пучдемон Италияның сот жүйесі тиісті шешім қабылдайды деп сенеді. Бізде Люксембургтағы Еуропалық сотқа шағымданатын боламыз. Бельгиядан бөлек әлемнің тағы 80 елінде шеру өтіп жатыр. Бірақ бұл акцияларға климаттың өзгеру себеп болды. Көшеге шыққандар саясаткерлерге қоршаған ортаны қорғау үшін тиісті шараларды қабылдау жөнінде талап қойды. Климаттың өзгеруіне қарсы шеруге 20 мыңға жуық адам қатысты. Шерушілер парламент ғимаратының алдына жиналған. Себебі екі күннен кейін елде парламенттік сайлау өтеді. Шараға қатысушылар биліктен климатқа қатысты саясатты шұғыл түрде өзгертіп, көмірден бас тартуды талап етті. Мен шеруге қатысу үшін ауылдан әдейі келдім. Себебі балаларымның болашағына алаңдаймын. Климаттың өзгеру үлкен мәселе. Сондықтан биліктен баламалы қуат көздеріне көшуді сұраймын. Немістерді жолдағы көліктердің көптігі де алаңдатып отыр. Өйткені машинадан шығатын улы газ ауаны шамадан тыс ластап жатыр. Осы ретте табиғат қорғаушылар қоғамды көлікте ақысы жүруге жағдай жасау керек дейді. Біз саясаткерлердің климаттық дағдарысқа қарсы шұғыл шараларды қабылдағанын қалаймыз. Бізге көлік саясатын қайта қарау керек. Себебі қазір елде машина өте көп, және жаңа энергетикалық көзқараста уақыт күттірмейтін мәселе. Шерушілер Берлиннің орталық көшелерімен жүруді жоспарлап отыр. Эко-белсенділер шеру Бундестагтың жаңа депутаттарын ғаламдық мәселеге назар аударып, тиісті шараларды қабылдауға итермелейді деп сенеді. Рауан Мыңбаев, Дәурен Ақашұлы, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия. Қытай криптовалютамен байланысты кез келген операцияны заңсыз деп жариялап, оған тыйым салды. Бұл туралы осы елдің халық банкі хабарлады. Жергілікті билік таратқан ақпарат бойынша криптоактивтер мемлекет шығарған валюта болмағандықтан нарықта айналымға түсе алмайды. Осыған байланысты елде криптовалюта майнингімен күресу үшін тиісті шаралар қолға алынбақ. Мәлімдемеден кейін биткоин арзандады. Енді мұндай бір криптовалюта құны 41 мың доллар шамасында. Сондай-ақ биткоинмен байланысты акциялардың бағасы да төмендеген. Біріккен ұлттар ұйымының Нью-Йорктегі штаб-пәтерінде Семей полигонының жабылуына арналған көрме ашылды. Оған адамзат баласының ядролық сынақтардан тартқан азабы бейнеленген фото жұмыстар қойылды. Сондай-ақ елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың полигонды жабу жөніндегі жарлығының көшірмесі келушілер назарына ұсынылды. Шараға қатысушылар Қазақстанның ядролық қарудан бас тартуы өзге мемлекеттерге үлгі болғанын тағы бір мәрте атап өтті. Мұндай көрмелердің маңызы зор. Өйткені осындай шаралар арқылы ядролық сынақтың адамзатқа және қоршаған ортаға тигізетін зиянын анық көруге болады. Қазақстан қарудан бас тарту арқылы өзге елдерге үлгі болып отыр. Көрмеден ерекше әсер алдым. Жалпы Қазақстанның семей полигон жабу батыл шешім. Әлемдік қауымдастықта бұл бастама туралы көп айтылады. Алдағы уақытта Қазақстанмен бірге ядролық қарусыздандыру жолында тәжірибе алмасып, бірде жұмыс істейміз деп ойлаймын. Қазақстан мен Украина арасындағы байланыс беки түседі. Маңғыстаудан Украинаға арнай барған делегация осы елдегі мұражай қорымен әріптестікті нығайту туралы келісімге қол қойды. Бұл байланыс енді қалай өрбиді, Аида Қыдырбай айтып берсін. Ирина
Галина Паламарчук Тарас Шевченко атындағы ұлттық мұражай қорығында 20 жыл қызмет етеді, тәжірибелі маманды жаңа үлгідегі қазақ үй тамсандырып тұр. Украинаға Маңғыстау өңірінен арнай келген делегация киіз үйдің әдемі жабдықтарын ала келген, оюлы көрпе, қазақ көйлек, көне тымақ, сыр сандық, қамшы мен домбыра шынымен көз тойдырады. Осылайша Шевченко атындағы ұлттық мұражай қорығындағы қазақ бұрышы қайта жаңғырып, келушілер назарына жаңа жасақталған киіз үйді ұсынды. Я нахожусь в юрте. Украинаға 1898 жылы жеткізілген қазақ үйдің ішінде тұрмын. Негізі бұл киіз үй өткен ғасырдың 50-60 жылдарында жасалған. Бірақ жұпыны және ішкі жабдықтары толық емес еді. Енді міне Қазақстаннан келген әріптестеріміздің көмегімен киіз үй тұрмыстық бұйымдармен толтырылды. Сәйкесінше мұрағатта тұрған қазақ үйдің сәні кіріп, сұлу келбетін тапты. Мұражайға келген адамға ерекше әсер береді деп сенемін. Қос мемлекет мұрағат ісінде қайта жаңғыртты. Тарас Шевченко атындағы ұлттық мұражай қорығы мен Әбіш Кекілбаев атындағы Маңғыстау облыстық тарихи өлкетану мұражайы арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Тараптар әріптестікті нығайтып, әсіресе ғылыми зерттеулер саласындағы тәжірибе алмасуды арттырамыз деп жоспарлайды. Меморандум бойынша екі музей арасындағы қызметтер, оның ішінде Тарас Шевченконың мұрасын Маңғыстауда насихаттау, қазақ халқының мұраларын осы музейде насихаттау жұмыстары толыққанды қолға алынатын болады. Сонымен қатар ерекше айтып өткім келетіні, бұл келесі жылы Маңғыстау облысындағы музейлердің ашылғанына 90 жыл толғалы отыр. Музейлердің басталуы бұл Форт-Шевченко қаласындағы Тарас Шевченко атындағы меморандумдық комплекстің бастауы. Работа между музеями будет. Меморандум тек сөз жүзінде қалып қоймайды. Біз екі елдің мұрағат қызметін арттыра түспекпіз. Әсіресе ғылыми зерттеулер тұрғысынан тәжірибе алмасу жоспарда бар. Ынтымақтастық туралы меморандумға қол қою аясында қос елдің мұрағат қызметкерлері мен ғалымдары онлайн конференция ұйымдастырды. Онда Тарас Шевченконың Қазақстанда жасалған еңбектеріне ерекше тоқталып, оның бүгінгі күнмен сабақтастығы талқыланды. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан. Атырау өңірінде ұлттық өнерді дәріптейтін шебер тұрады. Ол қазір ұмыт бола бастаған қамшы өру, ер шабуды кәсіп етеді. Ата кәсіпті жаңғыртпасақ, ол да ұмыт болады деп кейіп отыр. Өйткені қазақы ер мен 32 өрме бұзау тіс тойырды іздеушілер азайған. Кеңес өрімшінің шеберханасына қарай бұл күнде кісі аяғы сиреген. Бір кезде айына ондаған қамшы өріп қапылық жататын шебер қазір тұтынушын таппаған есіл өнердің аяқ сыпара жатқанына қынжылады. Енді үйірме ашып бар өнерін жастарға үйретуге дейін қоя бастапты. Біздің басына жатқанымыз 8 өрім қамшы, 4 қырлы болып шығады. Балдарға ең оңай түрін үйретіп жатырмыз қазір. Біздің батыстың өңірінің бір өрме түрі 8 өрім, 12 өрім деген өрімдер бар, 16 өрім, 16-тан 32 өрім. 32 өрім ешкінің сиркенің терісінен тоқылады. Ол жаңа өрім көп болғаннан кейін әдемі шығу үшін өзектің сыртын орап қаптап тоқиды. Дайын болған өрім асық болмаса арнайы ыспамен ысылады. Сонда жіктері кірігіп қамшы жұмырлана түседі екен. Қамшы сапты дайындаудында өзіндік сыры бар. Оны қыс айларында кесу керек. Тобылғымен жыңғыл бір жарғанда кескен сап жарылғыш болады. Қамшылар негізінен 6 тұтам ат қамшы және 9 тұтам дойыр болып бөлінеді. Оларында өзіндік өлшемі бар. Ескі тәмсілдерді батыс өңірі ат қамшыны таңдауда екі адамның әңгімесін пайдаланған. Ол өлшем былайша өрнектеледі. Ассалауму алейкум. Уағалейкум ассалам. Жол болсын. Қамшы қарай шыққанмын. Маған да біреу әлбетте. Міне, 6 тұтам бұл қамшының сабы болады. Ал басы одан екі тұтамдай ұзын болу керек екен. Сондай ақ қазіргі мынау сәндік үшін жасалған қамшы деп айтамыз, мына бүлдіргісі бір тұтамнан кейін мына жерден өту керек екен. Жалпы 6 тұтам дегеннің өзінде де қазақы философия бар. Оның ар жағын ойлап қарасаңыз, бұл 6 мүшел жас дегенге келеді. Яғни ердің үстінде жүретін азаматтың жасы 73 деген сөз. Әрі қарай қариялық ақсақалдыққа кетеді екен. Міне қазақтың керемет қағидасы. Қазақы құрандерге деген құштарлық болғанымен алушы шықпағандықтан кеңес шебер соңғы 2 жылда ер шабуды қойған сыңайлы. Тек тапсырыс болғанда ғана ата кәсіпті қолға алады екен. Әйтпесе кезінде талай кино туындылар мен жеке адамдардың тапсырысын алған айтулы шебердің ұлы өнерден қол үзі жоқ. Тек айлап уақытын жойып істеген жәдігері аяқ асты қала ма деп қауіптенеді. Тамардың алғанда жарығы жоқ. Ортан жерінен алдым. Оны кептіргенде екі жағын
екі басын, мұрын сиырдың жапасын жап, кептіреді екен. Біреудір қазір кілі деп сайды, әрден кепкенден кейін шақтан, ердің ішінде су қалған ағаш батын болса, ерді құран құрағаннан кейін, әрден кепкенде ашып кетуі мүмкін. Осылайша құрастырылған ер көнмен қапталады, ол үшін түйенің мойын терісі пайдаланылады екен. Иығанған көн ағаш қыранысын шегесіз ақ ұзағы уақыт сақтайды, дейді шебер. Бүгінгі атқа мінгендердің пайдаланып жүргендері орсер, яғни кавалериялық тұрман деп аталады. Сондай ақ қазір қазақстаннан қырғыздың арзан бұйымдары басып кеткен. Ал кеңесінде шын өнер иесінің туындыларын тек музейлер мен екі азаматтар ғана қажет етуде. Арыстанбек кенже, Аматай Матенов, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар 24, Атырау. Демалыс күндері Елорда мен Алматыда марафон өтеді. Осыған байланысты бұл қалалардың кей аудандарында қозғалыс уақытша шектеледі. Атап айтқанда, ертең бас қалада 18 көше жабылады. Олардың арасында Қабанбай батыр, Мәңгілік ел, Тәуелсіздік, Момышұлы, Абылайхан сияқты көлік көп жүретін көшелер бар. Бұдан бөлек таңғы сағат 7-ден түскі 2-ге дейін қоғамдық көліктер 7 бағыт бойынша жүрмейді. Ал Алматыда Назарбаев, Әл-Фараби, Достық даңғылдары, Сайын, Байтұрсын, Сонов, Сәтпаев және Тимирязев көшелері уақытша жабылады. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.